Ассаламу алейкум. Еліміздің бастарнасында жаңалықтар, студияда Талғат Алман. Ел тұрғындары су тасқынынан зардап шегіп отырған аймақтарға гуманитарлық көмек көрсетуде асқан белсенділік танытуда. Қайырымды істен Ақмола облысы да шет қалған емес. Бұл жол облыстық ұлттық қауіпсіздік комитеті департаментінің ұжымы ұйымдасып, өз араларында қаржы жинап, азық-түлік пен күнделікті тұрмысқа қажетті заттарды сатып алыпты. Олар бұл көмекті Ақмола облысының Ерементау ауданына қарасты Олжабай Батыр ауылының халқына жібермекші. Бұл елді мекен су басқан ауылдардың алғашқыларының бірі. Құзырлы орган қызметкерлерінің айтуынша, гуманитарлық жәрдем өте мұқтаж отбасыларға үлестірмек. Өткен жылы олар Атбасар қаласының тұрғындарына да осылай көмек қолдарын созған болатын. Айта кету керек, қазір өңірде су апатына тап болған аймақтарға жәрдемдесу үшін арнайы есеп шот ашылған. Оған Ақмола облысының кез келген тұрғыны көмек қаржы аудара алады. Біз шамамен 300 мың теңгеге жуық қаржы жинадық. Ерементай ауданының Олжабай Батыр ауылында біздің білуімізше 19 отбасы қиын жағдайда отыр. Алынған керекті дүниелер сол кісілерге таратылады. Одан бөлек көп балалы отбасыларға да көмектесеміз. Өскеменде былтыр іске қосылған жерасты суын соратын құрылғылар шығаратын зауыт өз жемісін беріп қарқынды дамып келеді. Қазақстан және ТМД елдері бойынша бірегей болып санылатын зауыт бір жылдың ішінде 1500 су сорғыш құралдарын шығарды. Аз ғана уақыттың ішінде нарықта өз орнын айшықтап, өніміне сұраныс артты. Мұндағы насостың сапасына тіпті көрші елдерде жоғары баға беруде. Өнімнің басты ерекшелігі энергия үнемділігі. Зауыттың бүгінгі тыныс-тіршілігімен тілшіміз Зәуре Елдартқызы танысып қайтты. Су сору құралдарының негізгі жұмысы жердің асында болғандықтан оларға тат басып шіріп кетпеу үшін арнайы басқа метал қолданылады. Әрбір құралдың құрылымы бірнеше ірі және ұсақ бөлшектерден тұрады. Мына өздеріңіз көріп тұрған насос түрі қарапайым болғанымен құрылымы жағынан өте күрделі кәдімгі конструктор іспеттес. Онда екі негізгі бөлшектен тұрады, ол арқылы судың деңгейін анықтауға болады. Жалпы осы өндіріс орнында мынандай насостарды тәулігіне 7 данасы дайындалады, ал кей күндері тапсырыс күшейтілгенде оның саны 20-ға дейін артады. Кәсіпорын мемлекеттік бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы арқылы кеңеюде. Зауыттың жанынан зертхана құрылысы жүргізіліп жатыр. Онда болашақта өндірілген өнімді тексеру жұмыстары жүргізіледі. Зауыт өнімдері негізінен су, құрылыс, кәріз жүйелерімен тау-кен және уран өндірісінде кеңінен қолданылады. Наша продукция... Біздің өніміз еуропалық үлгідегі су сорғыштардың еш кем емес, керісінше олармен салыстырғанда 30% арзан. Сондықтан тұтынушы отандық өнімді арзан бағада ала отырып, энергия үнемдеу жағынан да пайдасын көреді. Өндіріс орнында 100-ден астам маман қызмет етеді. Рафик Гизатуллин зауыттың дайындау бөлімінде еңбек етеді. Біздің қолымыздан шыққан өнімдер елдегі ірі компаниялардың кәдесіне жарағаны мені қанағаттандырады, дейді Рафик. Өткенде ғана оңтүстік Қазақстаннан келдік. Біздің насосты сонда қазатын промда қолданып жатыр. Онда жарамсыз болып қалған су сорғыштарды қайта осында жөндеуге келдік. Кәсіпорын болашақта экспорт көлемінде арттыруды жоспарлап отыр. Бұл қосымша жұмыс орындарының ашылуына септігін тигізеді, дейді зауыт басшылары. Зәуре Елдартқызы, Аслан Төлепов, Өскеменнен. Чилидегі Калибука жанартауының атқылауына байланысты төтенше жағдай жарияланып, жақын маңдағы 1500 адам қауіпсіз аймаққа көшірілді. Тағы 3000-дай тұрғын эвакуациялануы тиіс. Көкке ұшқан күл 10 шақырымға дейін көтерілген. Бұған дейін билік өкілдері қауіптің қызыл деңгейге жеткенін жариялап, эвакуациялау радиусын 20 шақырымға дейін кеңейтті. Елдегі әскерилер мен полицейлер жоғары дайындық тәртібінде жұмыс істеуде. Айта кетейік, Калибука жанартауы Лянкиуэ ұлттық қорығының аумағында орналасқан. Соңғы 50 жылда алғаш оянған жанартаудың биіктігі 2003 метрді құрайды. Ақш пен Норвегиялық Royal Caribbean саяхаттау компаниясы өзінің теңіздер гимні деп аталатын су жаңа кемесін алғаш рет сапарға шығаруын жоспарлап отыр. Компания басшыларының айтуынша, теңіз кемесі заманауи технологиямен жабдықталған. Мысалы, аэродинамикалық құбыр барлық жолаушылардың таңдайын қақтыратын сөзсіз. Ал ішінде роботтар қызмет көрсететін болады. Тапсырысты адамдар өздерінің планшеттер арқылы жасайды. Енді жолаушылар қолынан кітаптың орнына смартфон мен планшетті тастамайтын болады. Кеме құрылысына шамамен миллиардтаған доллар қаражат құйылды. Сондықтан билет құны да арзанға соқпайтын көрінеді. Мамандардың айтуынша, сапарға шығу үшін жолаушы билетке кем дегенде 5000 доллар төлеу қажет.
Шығыс Қазақстан облысының Үржар ауылында көркейту жұмыстар жүргізілуде. Аудан орталығында қос саябақ бой көтермек, оған жергілікті бюджеттен 75 миллион теңге бөлініп отыр. Қазақ хандығының 550 жылдығы мен тарихтан тағылым беретін аллеяның аумағы 150 шаршы метр. Мұнда биіктігі 70 метр болатын ескерткіш монумент тұрғызылады. Бұл нысанды мамыр айының ортасына дейін аяқтау жоспарланған. Ал аумағы 3,5 гектар болатын балалар саябағы отбасылық демалыс орнына айналмақ. Мұнда да ағаштар отырғызылып, түрлі аттракциондар жұмыс істейтін болады. Үржар ауылының шығыс және батыс беттеріне де әдемі безендірілген қақпалар қойылады. Саябақтың ішінде түгел жаңағы балалардың ойнауына, одан кейін жаңағы жүргізілетін пойызға шейін түгелін қойымыз біз отырмыз. Және де 100 мыңнан түпкіл егіледі. Бұл жаңғыз Үржардың өз басында емес, бүкіл аудан көлемінде 27 селолық округтің әр ауылында әр жаңағы кентінде соны түгелін жасайық деп отырмыз. Ұлы Отан соғысы жылдарында көрсеткен қазақстандық жауынгерлердің ерлігі ешқашанда ұмытылмайды. Осыны насихаттауда бүгін павлодарлықтар 72-ші гвардиялық атқыштар дивизиясының әскери қызыл туын салтанатты жағдайда қарсы алды. 72-ші гвардиялық атқыштар дивизиясы 1941 жылдың 15-ші желтоқсанында Ақмола облысында жасақталып, Мәскеуден Берлинге дейін жетті. Аталған дивизияның туының көшірмесі осыған дейін еліміздің барлық аймақтарында болды. Енді Астанада өтетін ұлы жеңістің 70 жылдығына арналған жеңіс шеруіне қатысатын болады. Жастарға кейінгі айтатыным, өздерінің алған несі присягасы солдаттардың орындалу керек. Абырой мен міндетті түрде орындалу керек. Сосын гражданство балалар оқу керек, жақсы тәрбие алу керек. Женский құрмет шарасы жалғасуда. Естеріңізге сала кетейік, хабар агенттігінің ұжымы Лотан соғыс ардагерлеріне көмек көрсету үшін бір күндік жалақыларын аударған болатын. Шығыс қазақстандық ардагер Тоқан Әлімбаевқа хабар агенттігі атынан арнайы сыйлық жеткізілді. 17 жасынан өз еркімен майданға аттанған қарт жауынгер бүгінде 90 жаста. Сұрапыл соғыс жылдары атқыштар дивизиясында мерген болған майдангер жеңістің 70 жылдығы қарсаңында көрсетілген құрметті ерекше толғаныспен қабыл алды. Я хабар агенттігінің атынан сізді құттықтауға келдік. Мейрамыңызбен көп жасаңыз. Тоқан ата мен Айман апа бүгіннен бастап жаңа теледидардан сүйікті арналарын тамашалайтын болды. Хабар агенттігінің жасаған сыйлығына қариялар балаша қуанып жүр. Тоқан Әлімбаев облыс орталығынан 60 шақырымдай алыс жатқан Пролетар ауылындағы жалғыз ардагер. Сұрапыл жылдары талай нәубетті басынан өткерген қарт майдангер бүгінгі бейбіт заманды бағалап еңбектенген жөн дейді. Соғыс уақытында тәуірақ көрдік қой, ауыр тұрмысты. Біз соғыста болсақ, мұндағылар аштықтан да тұрмыз. Жала аштықтан талай қиыншылықты көрді. Қазір жаман емес тұрмыстары. Азығы жағы жеткілікті. Тегі жұмыс болса болды. Тоқан Әлімбаев 1942 жылы майданға өз еркімен аттанған. Ұрыстың басынан аяғына дейін Белоруссияда жаумен шайқасты. Польшаны азат етуге де қатысты. Соғыс аяқталғаннан кейін Берлинде 5 жыл әскери борышын өтеген. Елге аман-есен оралған соң бригадирдің көмекшісі болып еңбек еткен. Бүгінде 10 баладан 13 немере, 13 шөбере сүйіп отыр. Түтіні түзу ұшқан қазақтың қара шаңырағында үнемі қонақ үзілмейді. Мына балаларым бар болса, суымызды әкеп береді, құстығыны көмірімізді әкеп береді, ағашымызды жарып береді. Енді одан артық бізге не керек? Жасы 90-ға келсе де қарт майдангер әлі де тың қолы қалт етсе, немере шөбелерін маңайына жинап, еңбекке баулайды. Мен атаммен мақтанамын, ол бізге бәрін үйретеді. Бақшада бірге жұмыс жасаймыз, жеміс отырғызамыз. Соғыс жылдарын айтып береді, ол бізге тарих. Тоқан ата мен Айман апаның биыл бас қосқанына 50 жыл. Өзара сыйластық пен мейірімділіктің ұясына айналған шаңырақ жеңістің 70 жылдығымен қоса алтын тойларын қарсы алуға қамданып жатыр. Зәуре Елдарқызы, Аслан Төлепов, Шығыс Қазақстаннан.
Қостанай облыстық Қуыршақ театры тұңғыш рет соғыс тақырыбында қойылым көрсетті. Жетілік пен қайсарлық үндейтін тың туынды «Балапан қаршыға» деп аталады. «Балапан қаршыға» қағаздан жасалған шағын ұшақ. Ол майдан шебі арқылы ұшып, жаудың орнынасқан жерлер жайлы деректер жинайды. Біз үшін бұл батыл қадам, дейді Қуыршақ театрының артистері, өйткені кішкентай көрермендерге соғыс тақырыбын жеткізу оңай шаруа емес. Ол үшін біраз сахналық жаңашылдықтар енгізілді. Актерлердің ойыны әскери әуен бейне көрсетілімімен өрнектеліп отырды. Жаңа қойылым жеңіс күніне дейін жалғасын табады. Впервые совместили видео. Алғашқы рет сахнада бейне, жарық, қуыршақ және адамдарды үйлестіріп отырмыз. Бұл жерде біз шағын ұшақ арқылы майданға тап болған бала бейнесін жеткізуге тырыстық. Соғыстың қандай азап бейне тәкелетіндігін білдірсек дедік. Балалардың қызыға тамашалағандығына қарағанда мақсатымызға жеткенге ұқсаймыз. Павлодарлық әскери қызметкерлер Қазақ хандығының 550 жылдығына және ассамблея жылын орай ерекше шар өткізді. Ұлттық гвардия ұландары ақшаңқай киіз үйлер құрып, Қазақтың салт дәстүрлерін көрсетті. 55-те 12 әскери бөлімінің сарбаздары концерттік бағдарлама барысында Қазақ халқының татулығын дәріптейтін театрландырылған көріністер қойып, ән мен күйден шашу шашты. Жас сарбаздар әскерге келіп, тек қана жаттуларға қатыспай, немесе әскери тәрбие тек қана тәрбиені алмай, сол секілді рухани жағынан да байып, осы әскерге келіп, ұмытпай, рухани мерейтойларды бірге қатысып, үйреніп жүр. Сол секілді жас сарбаздардың біздің халықтың дәстүрлерін байытып, оны ары қарай жас ұрпақтар беріп, үйретіп, ұмытпау үшін осындай мерейтойларды біз өткізіп отырмыз. Біз бір шаңырақ астында тату-тәтті ғұмыр кешудеміз. Бүгінгі шараға отбасымыз бен кішкентай балаларымызбен келіп отырмыз. Біз осындай татулығы мен бірлігі жарасқан елде тұрып жатқанымызға қуаныштымыз. Қазіргі осы, амандықта, саулықта жүздескенше.